Сіздермен бірге болған мен, Муха KZ. Достар, мен осы үйге көшіп келдім жаңадан. Содан кейін мен сіздерге осы үйімді және де сыртқы жерлерімді таныстырып өтемін. Сосын бұл жерде тек қана бір-ақ адам тұрады, мен, сосын және де тағы да біреу болады, бірақ онымен әлі танысып көрген жоқпын. Ол көршімен барып танысып, тіл табысам деп ойлаймын. Бірақ оны байқағаным, бағана байқап қалғаным, үйі өте дәу екен, күшті, бай екен, өзі бай екен көрініп тұр. Ал енді біз бастаймыз. Міне, достар, мен уже қойдым. Міне, енді міне, қараңыздаршы, мына өте керемет Қазақстанның туы және де мына жерде Қазақстанның жазуы тұр. Сары, көк түспен баспай ақ қояйын үстін. Міне, осындай, короче, Қазақстан деп. Ал енді әні мына жерде тұрады көршіміз. Дәулеу екен, иә, мынаның үйі менікінен қарағанда. Ема, аты бар екен, аты күшті. Атын ұрлап кетсем ше? А чё, ұрламай ақ қояйын. Ал қазір кірейік енді. Оң қараңыз. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Уағалейкум ассалам. Сен кімсің? Мен сіздің жаңадан келген көршіңіз боламын. Есіміңіз кім? Арман. Не болды, не қылыпсың? Әшейін, сіз жаңа көршісіз ғой, сондықтан сізбен амандасып, бір жағдайыңызды сұрап, тіл табысайық деп, тіл табысайық дегенмін. А, ойбай, кешіріңіз, атыңызды ұрып жібердім. Сізді үйіңізді көріп шықсам болады ма? Бірақ ешқандай затқа тиіспе. Жарайды. Мен бір жаққа айналып келемін. Е, мынадан көрініп тұр ғой, дерзкий екен. Мына жататын жері дерзкий екен. Е, бак, күшті ғой мына үй. Көрші. Не болды? Үйіңізді көрдім, өте керемет екен. Мен ұйықтаймын қазір. Сау бол. Енді үйімнен кет әрі. Е, ойбай, қатты ұрды ғой. Ішім ай, мына ауру ма, уа ма, бір нормальный адам ұқсаңыз. Ей, не қылыпсың? Кет дедім ғой мен саған. Кетемін ғой. Бар, құры. Кешіріңіз. Атыма вообще тиіспе. Кешіріңіз. Достар, мынау менің есігімді қарасаңыздар, өте керемет, керемет, иә. Міне, сосын міне, кроватым, жататын. Міне, мына жерде үй өте салқын. Міне, мына жерлерде тамақтанамын, қарным ашса жеймін. Енді мынау бағанағыдай көршінің заты бар екен, соны қазір. Ей, менің досым. Ей, бері кел. Қаяқта үй? Ей, бері кел дедім мен саған. Ана қаяқта? Ей. Көрші, ей, мына жақта жүрсің. Ей, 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 ей. Кешірім сұраймын, мен сізге бір затыңызды берейін деген едім. Мына бір атыңыздың не жібі бар еді ғой, сол ана жерде жатқан еді, сол соны беріп кетейін дегенім ғой. Болды, кет, бар. Біртүрлі екен. Аты сүйкімді екен ғой, күшті екен. Онда үйіме кірейін. Мына жерде сиырлар, аттар бар екен. Кәне, мініп алайыншы. Мына ат. Ойбай. Ойбай, ашуланып жатыр ғой мынау. Онда мен кірейін ішке, ұйықтайын. Біраз ұйықтап тұрайын. Қазір мынаны сындырып не істеймін? Енді тұрайын ұйқымнан. Мына жерде тамақтарым көп екен. Енді көршіні бір қуантып, оны қонаққа шақырайын да, менде күшті күшті тамақтар бар ғой. Тоқ, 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 тоқ. Кім бұл? Тағы сен ба, кіші? Ей, кет дедім ғой мен саған. Көрінбе, көрінбе. Көрші, мен сізді қонаққа не шақырайын деп ем. Екеуміз біздің үйде отырып тамақ жесек, келісесіз ба? Жоқ. Мүмкін келісерсіз. Келісерсіз. Бопты, мақұл. Онда қазір барамыз ба, әлде біраздан кейін ба? Біраздан кейін барам. А, бопты онда. Жақсы. Ал мен кеттім. Үйіме күтіп көршіні дайын. Қазір. Мынақа қояйын. Қазір. Мына жерде. Тоқтай тұр. Көршіден қандай не тамақ ұнайды екен сұрап алайын. Шошқа ұнай, оған шошқа ұнайды ау деймін. Өйткені өзі шошқаға ұқсайды ғой. Сөздері. Мына қойлар, баран, баранның нелері. Мына, короче, барып сұрайын. Ал енді барып. Көрші, кіре берсем бола ма? Бірдеңе Кіре бер. айтам. Мазалаған үшін кешірім сұраймын. Қоя бер. Сіз ненің етін жақсы көресіз? Қандай тамақ жақсы көресіз? Шошқа және арбуз, сәбіз жақсы көремін. Шошқа? Екеуінің біреуін таңдайсаңызшы. Қайсы? Шошқа. Жарайды. Күлкім келіп жатыр. Шынымен шошқа ұнайды екен ғой маған. Ай, қатырады. Ал енді кіріп шошқа дайындаймыз. Мен негізі шошқаның етін сонда да қатты жақсы көрмеймін, бірақ сонда да қойып қояйын. Қазір. Біз тамақты мына жерде әлде жоқ, мына жерде жесек ше. Мұны мына жерге қой, қазір мына жерге бүйтіп қояйын. Болды. Осы жерге дайындап қойдым. Қазір мен мынаны сиырдың етін жеймін. Өте керемет. Ал енді мынақа күтіп қояйын. Қазір. Қазір. Ойбай. Короче, өзім жеймін ғой. Қазір мына жерде көршіні күтейін. Көрші, сіз ба? Иә. Кіріңіз, кіре беріңіз. Ой, есігін немене бері? Өз сондай ғой, күшті ма? Иә, иә, әдемі екен. Міне, шошқаның еті, шошқаның еті дей беріңіз, міне, шошқаның еті. Вот. Ана жерге отырыңыз. Қай Арғы жерге. Жоқ, о жер емес. Так, о жер емес, міне. Иә, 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 дәл сол жер, дәл сол жер, дәл сол жер. Бұл. Қазір. Столдың үстіне шығу емес. Болды, болды. Давай. Енді жей беріңіз. Ой, дәмді. Болды, мен кеттім. А, мына шошқаның еті сізде қала берсін да. Болды. А, біраз отырмадық па, не болды? Ой, есім келіп отыр. А, жүрсеңізші, біраз отырып әңгіме айтайық та. Е, сен маған жынға тидің, кет маған. Ой, мен Мен тоқта, тоқта. Сен мені жынға тидің, кетші бар. Жарайды. Бол, кетті мен саған. Ұрам. Бол, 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 мен. А, ой, ой. Мынаның үйінен шықтым. Канал. Қай кетті? Анау мына жерде екен. Ей, бері кел дедім мен саған. Е, кешіріңіз, кешіріңіз, мен өлтіріп едім. Сіз мені өлтіріп едіңіз ғой сол кезде. Сіздің үйіңізден пайда болдым. Кешірім сұраймын. Ана затыңды алып кет. Иә, иә, иә. Етін алып кетейін. Кешірім сұраймын сізден. Мен аны алып кете сал. Не ол? Шошқан еті ма? Неменеге күле бересің? А, ештеңе. Мына көрші нервім шығарып бітті ше. Мен бұған көрсетемін. Мен бұған көрсетемін. Менде қандай-қандай мықты заттар бар екенін білмейді ғой бұл. Ал бұған көрсетемін. Қазір. Менің бүкіл заттарым мына жерде, бірақ қазір мыналарды мына жерде тұра берсін. Мына жерде қылыштарды алайын. Менің кім... А, менде алмазный бар ғой. О, менің кім екенімді көрсетейін бұған. Бұл менің кім екенін білмей жүр ғой. Кеттім. Көрсетемін. Қазір мен мына еттерді салайын да. Мына киімдерімді киіп алайын. О, не деген ауыр мынау. Енді мына щитімді киіп алайын да. Кеттім. Е, көрші! Көрші, ешек, шық! Шық, кім бұл жерде бастық екенін саған көрсетейін. Қазір шығамын. Мен дайындалып алайын. Дайындал ондай емес, шық, бол. Шық та өзім үйіңнің ішіне кіріп, үйіңді өртеп тастаймын. Менде өртейтін заттар бар. Не болды саған? Кет бар дедім. Кетпеймін. Мә, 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 айбай. А, қаштым мен. Е, маған жолама, жолама, әйтпесе, әйтпесе мынау тұрған атыңды жоқ қылып тастаймын. Жоқ, жоқ. Болды, мен кетем. Болды, құры. Жындысың ба? Мә, мә, ойбай, өліп қалдым. Анау мен. Ема, мен мынаның үйінен шықтым қазір. Бірдеңе істеймін. Ха-ха. Ха. Қазір мен мынаны шығамын да. Қазір тоқтай тұр, бұда ештеңе жоқ, иә? Өзінің сундуы да жоқ екен. Черт. Қазір оған Ей, сен неғып менің үйімде жүрсің? Кет, ал, кет, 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 кет. Кім бұл жерде бастығы екенін көрсеттім. Әкел бері менің заттарымды. Әйтпесе мен сені өлтіремін. Өлтірме, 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 жалмын, өлтірме, өлтірме. Ха-ха-ха. Е, үйімді өртеме, өртеме, өртеме. Жоқ, үйім, үйім, менің үйім. Тоқтай тұр. Мен Бұл жерде бастығы кім екенін мен көрсетемін. Ей, жынды, жынды. Е, мә, мә. Е, жоқ, жоқ, жоқ. Өзіңді өлтіріп таста. Мә, а, жоқ. А, мә саған. Мә, ей, мә, мә, а, мә саған. Ойбай, қалай сонда? Мені өлтір. А, жоқ, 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 менің заттарым, жоқ, заттарым, жоқ. Жоқ, достар, бұл мені өлтірді. Үйімді де жоқ қылды. Енді не істеймін?